Алауған санын құқорға органдары мен әскерлер 46 ланкестің көзін жойды. Тағы 24 содыр жараланып, 4-еуі қамауға алынған. Ауған сарбазарының мәлімдеуінше өлтірілген экстремистердің арасында Ирак пен Левант ланкестік тобының мүшелері бар. Операцияларға құрлық әскерімен қатар әуе күштер де тартылған. Қарулы күштер тарапынан 11 сарбаз көз жұмған. Айта кетейік, Ауғанстандағы жағдай соңғы айларда ушығып кетті. Алайда елмекенді басып алған Талибан радикалды қозғалысы ірі қалаларға соққы жасай бастаған. Бұдан басқа елде Ирак пен Левант лаңкестік тобының да ықпалы күшею үстінде.